Ертеде бір патша өмір сүріпті. Сол патшаның елін қайыршылар жайлапты. Осыған байланысты патша әмір етіпті: кімде-кім қандай да бір қайыршыға бірдеңе беретін болса, қолын шабамын депті. Сол патшаның еліне жақын жол бойында бір саудагердің керуенін қарақшылар тонап кетіпті. Сөйтіп әлгі саудагер ауыл шетіндегі бір үйдің есігін қағып, есікті бір әдемі қыз ашыпты. «Қызым, бір үзім нан мен бір кесе су берші», – депті саудагер. Қыз болса, патшаның жарлығы туралы айтыпты. «Егер мен сізге бірдеңе берсем, қолымнан айырыламын», – дегенінде, «Мен қайыршы емеспін, саудагермін. Жолда қарақшылар керуенімді тонап кетті. Осы жерге 3-4 күнде әзер жеттім», – деп саудагер жағдайын айтады. Қыз жаны ашып, Аллаға тәуекел етіп, бір кесе су мен екі күлше нан алып шығып беріпті. Бұл әңгіме дереу патшаның құлағына жетеді. Мұны естіген патша ашуланып, жендеттерін тез қызды тауып әкеліп, екі қолын шауып тастауды бұйырыпты. Жендеттер қызды тауып, екі қолын шауып тастапты. Содан біраз уақыт өткен соң патша ел аралап жүрсе, шеткі бір үйде өте мұңды әуен естіліпті. Патша әлгі үйге мән-жайды біліп келуге адамдарын жіберіпті. Патшаның жіберген адамдары онда бір өте әдемі қыздың барын айтып келіпті, бірақ екі қолы жоқ екен депті. «Жоғы қалай, қолсыз туылыпты ма?» – деп сұрапты патша. «Жоқ, ол қыз бір қайыршыға тамақ беріп, сіздің әміріңізбен қолы шабылған екен», – депті. «Сонша залым болмасам нетті», – деп патша қапаланыпты. Содан патша не де болса осы қызға үйленем деп шешіпті. Ақыры патша қызға үйленіпті. Сонда да қыздың жүрегі жібімепті. Қыз патшадан ұлды болады, бірақ қыз ол жерде тұрғысы келмей, бәрібір қашып кетемін деп жүріпті. Сөйтіп бір күні түнде ұлын алып, сарайдан қашып шығыпты. Тау-тасты кезіп, ұзақ жол жүріп, бір дарияға кез болыпты. Қатты шөлдеп, су ішейін десе, қолы жоқ. Еңкейіп су ішуге ыңғайлана бергенінде баласы суға түсіп кетіп, аға жөнеліпті. Құтқаруға екі қолы жоқ. Көкке қарап: «Я Раббым, ұлымды құтқара көр», – деп Аллаға жалбарынып дұға жасапты. Мейірімі шексіз Алла сол мезетте екі періштені жаратыпты. Біреуі келіп дұға оқып, суды артқа қарай ағызып, ұлын құтқарыпты. Ал екінші періште: «Қызым, қолыңды суға сал», – депті. Қыз қолын суға салған екен, Алланың әмірімен екі қолы кесілген жерінен өсіп шығыпты. Алланың құдіретіне разы болған қыз көкке қарап дұға жасапты. Сол кезде әлгі екі періште кері қарай кетіп бара жатып: «Жақсы адамдар, сіздер кімсіздер? Сіздер үшін қандай дұға жасап, қалай рахметімді айтарымды білмей тұрмын», – деп қыз таңырқап тұрып қалыпты. Сонда адам кейпіндегі екі періште: «Сен бізді танымадың ба? Біз сенің садақа берген екі күлше наныңызбыз. Садақа түрлі бәлені қайтарады», – деп ғайып болыпты. Аңызда болса, осы әңгіменің астарында үлкен имандылық жолына тәрбиелейтін жауап жатыр. Болашақ ұрпағымыз мейірімді, қайырымды, тәрбиелі ұрпақ болып өсуіне Аллам өзі нәсіп етсін.